Атыраулық жастар 90 оқиғасының куәгері Мейрамбек Бижановпен кездесті. Биыл тәуелсіздікпен қатар 90 оқиғасына 35 жыл толып отыр. Емен жарқын жүздесуде жиналғандар көкейде жүрген сауалдарын қойып, өзара пікір алмасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шара алдағы уақытта да жалғаспақ. Алаш туын желбіреткен азаттық атты бүгінгі кездесуіміз Бижанов Мейрамбек мырзаның кезінде, жас студент кезінде 1986 жылғы 90 көтерілісінде болған. Сол жерде бір қиындықтар, жастардың бір өзінің патриоттық сезімдерін көзден көрген адам. Соны қазіргі өзіміздің жастарымызға бір насихаттау жөнінде, патриоттық сезімді ояту жөнінде бір ұйымдастырған болатынбыз. Бұл шара Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай және де 1980 жылы өткен 90 оқиғасының 35 жылдығына орай арнайы ұйымдастырылып жасалып отыр. Бұл енді оңайлықпен келмеген 90 боздақтар, 90 құрбандары еске алынады, осы уақыттарда еске түседі, еске алынады. Барлық жерлерде осы қазір кездесулер өтіп жатыр. Осы біздің Атырау қаласының өзінде де 90-ға қатысқан азаматтар мен азаматшалар бар. Бәрі де кездесуге шақырылып, естеліктерін айтып жатыр. Бұның өзі кейінгі ұрпаққа, жастарға патриотизм рухында тәрбиелеу, егемендіктің оңайлықпен келмегені, ол бізге дейін де ата бабаларымыздың жаңағы айтқан көк найзаның күшімен, ақ білектің күшімен ел қорғап, кейінгі ұрпаққа сатылап беріп, осындай біздің заманымызға жеткізген егемендікті ары қарай жалғастыру, енді жас ұрпақтың бойында жігерлі күш қуат, елім деген, жерім деген, көк туым деген мақтанышын ұялата білу, сол мақсатта осындай кездесулерге келіп жатырмыз.